Қайырлы күн, ТДКақ Рек телеарнасында күндізгі жаңалықтар студияда Дана Қайратқызы. Сенат бақтың жұмысын реттейтін заң жобасын мақылдады. Грант мемлекеттік емес баққа беріледі. Енді ескіру мерзімі бір жылға дейін қысқартылды. Ал бақ өтініштерін қарау мерзімі 7 жұмыс күннен 5 жұмыс күнне дейін қысқартылды. Сонымен қатар мемлекеттік тілдегі телерадио бағдарламалардың апта сайынғы көлемі кезең-кезеңмен 50%-дан 60%-ға дейін ұлғайтылады. 7 күннен 5 күнге 1 жыл гранттық қаржыландыру. Жергілікті медиаларды. Сосын балалар және өңірлік контентке тікелей ақша беру. Сосын пресс-картаны алып тастау, оны онысы аккредиттеу карточка, ол тікелей беріледі. Бұған басқа біз мынау шетелдік операторларды біздің шекаралас аумақтарымыздағы біздің отандастарымыз отандық телеарна көрсету үшін субсидия мәселесі бар. Сосын бізде біраз өзгерістер бар, мынау қаржыландыру мәселе бойынша біз қазір гранттарды тек қана мемлекеттік емес бақ құралдарға беруге тиесілі боламыз. Яғни мемлекеттік бақтарға біз гранттар бермейміз. Масс-медиа туралы заң тек журналистердің ғана емес, интернетте, телеграм, ютуб арналарында және басқа да онлайн платформаларда контент жариялаған әрбір адамның жұмысын реттейді. Отандық бақты заңмен реттесек, біз неге шетелдік бақты бұйрықпен реттейміз? Бұл кішкене қарама-қайшы. Сондықтан біз бұйрықтағы нормалар заңға келіп, ауыстырып, заңға енгіздік. Яғни отандық және шетелдік бақ құралдарының өкілдерінің жұмысы бір ғана заңның реттеледі. Бұл дұрыс емес пе? Сондықтан жалпы шетелдік бақ құралдарының өкілдеріне және олардың жалпы бақтарға ешқандай кедергі, яумаса бір қудалау, немесе жабу деген қарастырылатқан жоқ. Журналистер талап қою мерзімінің ұзақ болуына байланысты, журналистер мұрағат, бейне, аудио және құжаттарды сақтауы қажет. Оның үстіне бұл жағдай редакторларға қарсы әділетсіз ойын ойнауға мүмкіндік берді. Араға 3 жыл салып бақ үстіне арыздануға болатын еді. Енді бақ материалдарына 1 жылдық ескіру мерзімі қолданылады. Бұқаралық ақпарат құралдарына мемлекеттік тапсырыстар тендерден өтпейді. Журналистер қауымдастығы енді мемлекеттік үгіт-насихатқа қазынадан кім және қанша ақша түсетінін көре алмаймыз деп отыр. Кабельдік операторлардың міндетті пакетіне Қазақстан бойынша 17 арна кіреді. Егер мемлекеттік арналардың қызмет көрсету ақысын төлейтін болса, онда олардың қолжетімділігі 100% болуы керек. Сондықтан конкурсқа қатысудың еш пайдасы жоқ, дейді Ысқақов. Тәуелсіз журналистер мұндай заңның қажеті жоқ, дейді. Өйткені бақ бизнес ретінде азаматтық және қылмыстық кодекстермен реттеледі. Айтпақшы, Қазақстан 20 жыл бойы тұрақты түрде бұқаралық ақпарат құралдары еркін емес елдер қатарына жатқызылып келеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДКақ Рек телеарнасы, Астанадан. Сенат отырысында депутат Алтынбек Нұғылы Қазақстандағы орта мектептердегі пәндер саны дамыған елдермен салыстырғанда 2 есе көп екенін айтты. Сондықтан депутат еліміздегі мектеп бағдарламаларын өзгертуді ұсынды. Адам капиталы қазіргі қоғамның әлеметтік экономикалық дамуының негізгі қозғаушы күші. Дүниежүзілік банктің мәліметі бойынша адам капиталының экономикалық өсімге әсері шамамен 55%-ды құрайды. Мұнайы жоқ, дамыған елдердің бай болуы да сондықтан. Олар адами капиталды пайдаланады, бірақ білім беру жүйесінің сапасы бойынша Қазақстан дүниежүзіндегі 93 елдің ішінде 62-ші орында. Педагогикалық ғылымдар академиясының ғалымдарының салыстырмалы зерттеулері бойынша бүгінгі күні сапалы білім берудегі озық елдер Жапония, Оңтүстік Корея, Финляндия мен Канадада мектеп оқушылары 7-8 сыныпта нақты ғылым салаларына қатысты 4-тен 6 пәнге дейін ғана оқитын болса, бізде Қазақстанда 15 пән, ал 9-ші сыныпта тіпті 16 пән оқытылады. Міндетті оқу пәндер саны Қазақстанда 2,5 есе көп. Мұндай шамадан тыс пәндердің жалпы саны әлемдегі бірде бір дамыған елде жоқ. Сенатор Қазақстанда жеке пән ретінде оқытылатын химия, биология және география пәндерін мысалға келтірді. Ал жоғарыда аталған елдерде ғылым жалпы атауымен 324 сағат бөлінген. Қазақстанда 578 сағат оқытылады. Соған қарамастан соңғы 15 жылда бұл елдерде студенттердің жаратылыстану ғылыми сауаттылығы жоғары деңгейде сақталған. Пәндер саны аз, сапаға көп көңіл бөлінеді деп атап өтті сенатор. Оның пікірінше Қазақстандағы мектеп оқушылары оқулықтарда қолжетімді бола бермейтін ақпаратты оқуға мәжбүр. Сондықтан депутат еліміздегі мектеп бағдарламаларын өзгертуді ұсынды. Орта білім беру саласында сапалы білім беру үшін оқушыларға заман талабына сай білім беру мазмұнын жасау керек. Орта білім беру сапасын көтерудің концепциясына сәйкесінше
өзгерістер енгізілуі керек деп есептейміз. Халықаралық зерттеулерге сәйкес финдік мектеп оқушылары әлемдегі ең жоғары білім деңгейін көрсетті. Олар планетадағы ең көп кітап оқитын балалар. Осындай жоғары нәтижелермен мектеп оқушыларының оқуға ең аз уақыт жұмсайтыны таңғаларлық. Фин мектептері бұл мәселені таңдау пәндері арқылы шешеді. Бала мен оған жауапты ересек адам қажетті және қажет емес заттарды таңдауда ерікті деп саналады. Қазақстандық мектептердің оқушылары әлі де барлық бағытта жұмыс істеуге мәжбүр. Неліктен біздің мектеп оқушылары оқығысы келмейді, бірақ қалайды. Өткені фин мектептерінде оларға өмірде қажет нәрсені ғана үйретеді. Мәселен, домна пешінің конструкциясы. Бұл құрылғы зерттелмеген, сондықтан оқытылмайды. Бірақ мұндағы балалар портфолио, келісім шарт және банк картасының не екенін бала кезінен біледі. Олар мұраға қалған, немесе болашақта алатын табысқа салынатын салықтың пайызын есептей алады. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Ахметияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Оралда Петр Атаян атындағы стадион қайта жаңғыртудан өтпек. Бұл туралы облыстық спорт басқармасы мәлімдеді. Әзірге жобалық сметалық құжаттама жасақталуда. Реконструкция уақыты мен бөлінетін қаражат сомысы әзірге белгісіз. Сюжетте Тархатов айтамыз. Сыйымдылығы 8000-нан астам көрерменді қамтитын Петр Атаян атындағы стадион 1927 жылы ашылған. Соңғы рет қайта жаңғыртудан 2003 жылы өткен. Содан бері стадион басшылығы жыл сайын жөндеу жұмыстарын жүргізіп күтіп ұстап отыр. Біз жыл сайын текущий ремонт деп айтады ғой, соны өзіміз жасап, краскілейтін жерден краскілеп, сырлайтын жерден сырлап отырамыз. Полигон жағдайын өзіңіз көріп отқандай, жақсы деп те айтпаймын, жаман деп те айта алмаймын. Осы жерде балаларымыз тренировка жасайды. 2003 жылы ауысқы соңғы рет өзіміз қазір жыл сайынғы силитра, удобрениелерін шашып, семеналарын шашып, қолымыздан келгенше поливать етіп өзіміз ұстап отырық соны. Қайта жаңғырту жұмыстары аясында ойын алаңы, жүгіру жолағы, көрермендер трибунасы және жарықтандыру толық ауыстырылады деп жоспарлануда. Әзірге жобалық сметалық құжаттама дайындалу үстінде. Ал реконструкциялы жұмыстарына қанша қаражат кетеді және қаражат көздері құжаттама дайын болған соң белгілі болады. Маусым айында бітсеп, біз оның көзін қараймыз. Енді біз бюджет комиссия тапсырыс береміз. Ар жағында бюджет қолдайма әлде банағы КПО компаниясын әлеуметтік инновациялық жобаларға береме, оны ары қарай бюджет комиссияларды қараймыз. Айта кетсек, қайта жаңғыртудан кейін ойын алаңының жабыны табиғи көгалдан жасандыға ауыстырылады. Оған қоса дренажды жүйемен қамтылып, қыс мезгіліне дейін пайдалануға мүмкіндік беретін жылыту қондырғылары орнатылады. Бұдан бөлек стадиондағы баскетбол алаңы резеңке жабымен жасақталады. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Қонашев, Фасылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Батыс Қазақстан облысы қылмыстық істер жөніндегі мамандырылған ауданарлық сотында Р-ға сондай-ақ кәмелетке толмаған М-А-Н-ы және Қ-ға қатысты үкім шықты. Соттан түскен мәліметке қарағанда соттаушылардың бәріне Қазақстан Республикасының қылмыстық кодекстің 293 бабы 4-ші бөлігімен зорлау, яғни алдын ала сөз байласу арқылы адамдар тобымен жәбірленушінің дәрменсіз күйін пайдаланып жас балаға қатысты жыныстық қатынас жасау бойынша айып тағылды. Бұл қылмыстығыс өткен жылы тіркелді. Айыптылар сот залында шу шығарып, үкімді тыңдаудан бас тартты. Сот төрағасы олардың бұл конституциялық құқығы екенін ескеріп, залдан шығаруға мүмкіндік берді. Анықталғандай А мен Н алдын ала сөз байласу арқылы адамдар тобымен бұзақылық жасау, автомобиль ұрлау, мақсатынсыз айдап кету, ұрлық фактілері бойынша айыпталды. Сонымен қатар А жәбірленушінің дәрменсіз күйін пайдаланып жас қызға қатысты сексуалдық сипаттағы өзге де әрекеттерді жасаған. Сотта анықталғандай өткен жылы 11 мамырда сауда үйінде темек тартып келе жатқан Н өзіне ескерту жасаған үшін В-ға А-екеу дене жарақаттарын салған. 23 мамырда Қ-лада автокөлігін ұрлау мақсатынсыз заңсыз иеленіп көлігесіне 725 мың теңге мөлшерінде материалдық залал келтірген. 6 күннен кейін олар Hyundai маркалы автокөлігіне заңсыз кіріп 1 миллионнан астам теңгені жымқырған. 10 маусым күні А мен М Volkswagen автокөлігіне заңсыз сеніп 130 мың теңге тұратын ұялы телефонды ұрлап кеткен. Ал 11 маусым күні сотталушылар жалдамалы пәтерде жас қызды зорлаған. Сот үкімі шығарған кезде айыпталушылардың жасаған қылмыстарының сипаты мен қоғамға қауіптілік дәрежесін ауырлататын мән-жайлардың жоғын М, А, Н және Қ қылмыстарды жасаған кезде олардың кәмелетке толмағандары ескерілді. Сот үкімімен Р 20 жыл мерзімге бас бостандығынан айырылды. Сотталған Мендібековтан, Қалқаманнан, Молдағалиевтің заңды өкілі Дана Мұратовна, Губайдулинадан
Асқардың занды өкілі Онсапар Кадыровна Аккалиевадан, Нұрмұхановтың занды өкілі Светлана Талғатын Нұрмұхановдан жәбірленушілі өтемақ қорына әрқайсынан 103 500 теңге мәжбүрлі төлем өндірілсін. Азаматтық талапкер Хусайновтың талап арызы ішінара қанағаттандырылсын. Сотталған қалқаман заңды өкілі азаматтық жауапкер Гүлнұр Амантаевна Мұхамбетеевадан азаматтық талапкер Мереке Марсович Хусайновтың пайдасына 725 276 теңге мүліктік зияны өндірілсін. Кәмелетке толмаған М мен Н-ға қылмыстардың жиынтығы бойынша түпкілікті 7 жыл 6 айға, А және Қ-ға 8 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Ал жауапты тараптың өкілдері шағыммен келіспейтіндерін жеткізді. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Зорлау ісі бойынша сот шығарған үкіммен қыздың анасы келіспейді. Арнамызға 12 жастағы қыздың анасы хабарласып, өз шындығын айтты. Оның хабарлауынша сотталғандар қылмыстық іске бармаған. Медициналық сараптама нәтижесінде жасөспірімнің жәбір көрмегені анықталыпты. Бірақ судья бұл ресми құжатты негізге алмай, айыпталушыларды жазықсыз темір торға қамады, дейді әділдік іздеген ана. Анасының айтуынша, қызы үйде болмаған түні таңға дейін іздеу салған, ал ол жанында болған жасөспірімдердің бірімен таныс екен. Көшеде серуендеп жүріп, жаурап қалмас үшін подъезд ішіне кіріп жылынған. Артынша бірінің үйіне барған ер балалармен пәтерде жалғыз қалған жасөспірім қыз телефонмен оңаша отырғанын жеткізген. Қызымды ертесігіні тапқан кезде құрбымның үйінде қондым деп жауап берген болатын. Мен оның сөзіне сендім. Өйткені сұрақтарыма қобалжусы жауап беріп күлімсіреп жүрді. Жағдай өте жақсы еді. Біздің жанымызда полиция қызметкерлері болды. Участікке барар жолда мамандардан қорқып, оны түрмеге апарады деп ойлап, өзін ақтау үшін аталған оқиғаны айтып берген. Қыздың анасы ойдан құрастырылған бұл әңгімеге мен де сендім дейді. Жасөспірімдер ұсталып, бірден қамауға алынған. Тергеу амалдарымен қатар медициналық сараптама жүргізіліп, нәтижесінде күдіктілер қызға қол ұшында тигізбеген анықталған. Анасы шындыққа көз жеткізу үшін қызын бірнеше мәрте гинеколог маманға тексертіпті. Бұл істе бір шикілік барын сезіп, қызыммен қайта тілдестім. Соңғы диалогымызда өтірік айтқанын мойындады. Келесі күні адвокатымызбен бірге тергеушіге барып, арызымызды қайта алғымыз келетінін айттық. Бірақ бұл өтінішімізді қанағаттандырмады. Мен қол қойған құжат бұрынғы түсініктемеге келісетінім жөніндегі құжат болған. Сот процесінің күні белгіленіп, судьяға шындықты айтуға мүмкіндік болды. Қыз да, мен де, досы мен оның қасындағы балалардан, олардың ата-анасынан кешірім сұрадық. Жігіттер жазықсыз темір торда отыр. Қазақстанда күдіктілерді кінәсіз деп тану әлде қайда қиын шешім екен, дейді анасы. Жағдай шиеленіскендіктен Біріккен ұлттар ұйымы балалардың құқықтарын қорғау комитеті мемлекет басшысына жәрдемдесуін өтініп хат жазғанын айтады. Балалардың қамауда отырғанына бір жыл болған. Қыздың анасы жұмыс бабымен шетелде тұрады. Балаларды бостандыққа шығару үшін ол арызын қайта алу туралы өтінішке құзырлы органдар құлақ аспай отырғандарына наразы. Қазір айыпталушылар Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 120 бабы 4 бөлігі бойынша жазаға кесілді. Бірақ қыздың анасы сот шығарған бұл үкіммен келіспейді. Айым Сүлейменова, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Ақжайық жас дарыны 2024 осындай атаумен Оралда облыстық форум ұйымдастырылды. Мақсат талапты да талантты қыздардың ұмтылысын ұштап, жан жақты қолдау көрсету. Ауқымды іс-шараға ғылыми және шығармашылық конкурстар, түрлі деңгейдегі пәндік олимпиадаларда топ жарған оқушылар мен олардың ұстаздары, білім беру ұйымдарының басшылары қатысты. Салтанатты шара үздік оқушылардың шеруімен басталды. Талабы таудай бұл балалар республикалық байқаулар мен жарыстардың түрлі жобалардың жеңімпаздары. Облыстың әр мектебінен жиналған озат оқушыларды облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов құттықтады. Мемлекет басшысы әрдайым зияткер ұрпақты тәрбиелеу бағытындағы жұмысқа ерекше көңіл бөлуде. Өздеріңіз білесіздер, сапалы білім ұлт пен біздің мемлекеттің бәсекеге қабілеттілігінің кепілі екенін атап өткен болатын мемлекет басшысы, әрбір елдің дамуы білім беру жүйесінің қаншалықты жоғары деңгейде істеп жатқандығымен де, сонымен қатар жас ұрпақты тәрбиелеуде білім беру сапасының тиімділігімен анықталады. Биылғы оқу жылы сәтті аяқталды. Мәселен, Өмірбек Жолдасбеков атындағы математика және механикадан зерттеу жұмыстары халықаралық байқауынан білімпаз оқушылар өте жоғарғы деңгейде нәтиже көрсетсе, республикалық пәндік олимпиадалар мен зерде конкурсынан үздік атанғандарға облыс әкімінің атынан алғыс хаттар мен ақшалай сыйлықтардың сертификаттары табыс етілді.
Номер 42-й Ахнет гимназиясының 11-й сыныбы оқушылары Даниал Нәріков пен Сабина Тулюгалиева, Өмірбек Жолдасбеков атындағы математика және механика бойынша халықаралық зерттеу жобалар конкурсының күміс медаль иегерлері. Оқуда озат өрендер ұстаздарына рахмет айтты. Біздің дайындалғанымыз, үмітіміз ақталды деп санаймын мен енді. Бір жыл емес, бір жылдан көп дайындалдық. Осыған көп итерместік. Бірінші атанама алғыс айтым келеді және де ұстазыма, мектеп директорына алғысым шексіз. Өте, бұл өте үлкен нәтиже деп санаймыз. Өйткені біз бір жыл бойы осы жобаға дайындалып, бірінші қалалық кезеңнен, содан кейін облыстық кезеңнен бірінші болып, бірінші орын алып, халықаралық деңгейге де жеттік деп. Ал Камила Қанапия номер 47-ші Қадыр Мырзалы атындағы мектептің 10-ші сынып оқушысы. Ол оқушылар сарайындағы Green Lab үйірмесіне қатысып, экологиялық жобасы ғылыми жобалар конкурсынан жүлдеге ие болды. Я жалпы бүгін мен өте қатты қуаныштымын, себебі бүгін мен үшін өте маңызды күн. Бұл күнді мен өте көп күттім десем болады. Себебі осындай бір үлкен ағаларымыздан, елім жерім деп жүрген жоғарда отырған ағаларымыздың қолынан осындай бір мадақтама алу мен үшін үлкен жетістік және үлкен құрмет болып табылады. Мектеп директорлары да шәкірттерінің жетістіктеріне дән риза. Ұстаздардың құшақтары да бұл күні гүлге толды. Был 23-24 жылы біз үшін несімен ерекше болды. Тарихты тұңғыш рет болып өткен ауыл олимпиадасынан оқушымыз Қабиден Әлібей республикалық ауыл олимпиадасынан бірінші орын иегері атанды және республикалық пән олимпиадасынан физика пәнінен алғыс хатқа ие болған болатын. Сонымен қатар әртүрлі спорттық, шығармашылық бағыты бойынша да оқушыларымыз үлкен жүлдеге ие болып, биыл 2023-24 жылды жақсы нәтижемен аяқтаған болатынбыз. 2024 жылы облыс бойынша үш ауысымды және апатты мектептерді жою мақсатында 30 мектептің құрылысы жоспарланған. Білім саласының инфрақұрылымын дамытуға бағытталған ауқымды жұмыстар балалар мен жасөспірімдердің сапалы білім мен саналы тәрбие алуына толық мүмкіндік беретіні сөзсіз. Өрендердің үш ай демалысын тиімді өткізу мақсатында әртүрлі бағытта 618 лагерь жұмыс істейтін болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы. Бәйтерек ауданы бойынша жалпы 1-ші 10-ші сыныптың 9253 оқушысы жазғы лагерде демалады. Дариян ауылында достық сауықтыру лагері жұмысын бастады. Демалыс орнының салтанатты ашылуына аудан әкімі Марат Тоғжанов қатысып, балаларға сәттілік тіледі. Кезекті оқу жылы аяқталып, балалардың жазғы демалысы басталды. Бұл сәтті жасөспірімдер асыға тосатыны белгілі. Өткені маусымдық лагерлер ашылып, жаңа орта, жаңа достар табады. Биыл Бәйтерек ауданының балалары үшін Дариян ауылында Абай мектеп гимназиясы базасында достық жазғы сауықтыру лагері іске қосылды. Өзіміздің лагерімізде көбінесе балалардың сабақтан тыс болса да, бірақ өзіміз логикалық ойындар деген секілді спорттық ойындарды көбірек өзіміздің бағдарламамызға енгізіп жатырмыз, себебі балдардың сол бағытта кішкене көбірек жазғы уақытта да жұмыстанса да, олар уже өздерінің оқу жылына тыңғылықты дайын болып барады. Соның ішінде мысалы ағылшын тілін біз өзіміздің бағдарламамызға енгізіп отырып, балдарды топтарға бөліп сол ағылшын тілін үйрету. Достық лагерінде ауданға қарасты 46 мектептің оқушыларын демалыспен қамту жоспарланған. Бірінші ауысымда аз қамтылған отбасы балалары қабылданды. Лагердің ашылуына Бәйтерек ауданының әкімі Марат Тоғжанов қатысып, ақжарма тілегін жеткізіп, балалардың өнерін тамашалады. Бүгінгі күннен бастап өздеріңіздің жыл бойы мектепте өздеріңіз білім алып, тәрбие алып, енді уақыт келді, өздеріңіздің бір жақсы жазғы уақытта тамаша бір демалуға. Бұл да жай ғана демалыс емес, жаңа айтып отырған көптеген шығармашылық орталықтар мен көптеген ойын сауықтар, бірақ бұның барлығы да тікелей біліммен және тәрбиемен байланысты болады. Достық лагерінің бағдарламасына сай 7 ауысым бойынша 64 баладан демалады. Қатысушылардың шығармашылық қабілетін, білім білігін, спорттық күш-жігерін шыңдау шаралары өткізіледі. Көңілі шаттанған балалар ән мен би логикалық ойындар сайыстарында бақ сынайды. Әр ауысым балаларын қызыққа толы күндер күтіп тұр. Айым Сүлейменова, Алик Писаренко, Хаймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. ТДК 42 телеарнасына келіп түскен ақпарттар легі осындай. Айта кетейік, осы жексенбіде апталық ақпар бағдарламасы өтеді. Әріптесім Жандос Хамза ең өзекті мәселелерді талқылайтын болады. Арнамыздан алыстамаңыздар.